мәдениет қоғам мен адам арасындағы рухани байлықтың қазығы. Біз сіздерге осы саладағы ең маңызды жаңалықтарды баяндайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Айгерім Толымбекқызы, біздің түсірілім тобымыз Назарбаев орталығындағы Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасының орнында бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қансонар көрмесінің басты тақырыбы адамзаттың сұлулығын баяндады. Музыкалық ерекше эксперимент. Астана опера сахнасында түрлі аспаптардың музыкасы орындалды. Нәзіктік пен сұлулықтың әрдайым көз жауын алатыны рас. Қазақстан Республикасы Суретшілер Академиясындағы көрмеге ғажапта көркем туындылар қойылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Үздік заманауи суретшілер Астана қаласының қонақтары мен тұрғындарының назарына өз жұмыстарын ұсынды. Кенептерден тек сыртқы ғана емес, сонымен қатар ішкі жан дүниенің де сұлулығын байқауға болады. Бастысы суретшілер келушілерге махаббат тақырыбының ғажап қырын көрсетуді көздеген. Художники Астана, Алматы, Павлодар қалаларының суретшілері қатысуда. Бұл көрме тақырыптық болғандықтан, мұнда қандай да бір нақты стиль, нақты жанр жоқ. Әдетте біз сондай бағыттағы көрмелерді көруге дағдыланғанбыз. Айтпақшы, бұл көрменің басты ерекшелігі бұл жерде қойылған жұмыстар алғаш рет көпшілік назарына ұсынылып отыр. Гобелен, пейзаж, қола мен ағаштан жасалған мүсіндер. Бір сөзбен айтқанда, бұл экспозиция ең талғампаз көрменді таңдандыру әбден мүмкін. Көрменің негізгі тақырыбы суретшілердің философиялық ойын білдіреді. Яғни бұл адамның іште жасаған ой түйінен көркем көрініс тапқан көрме. Қазақстандық суретші Сембіғали Смағұловтың қаламынан туған туындылар да осының айғағы. Бұл тақырыпта пластикалық ізденістер болады, психологиялық ізденістер болады. Содан кейін осы тақырып шешу жолында суретші жаңағы өз алдына бір тапсырмалар қояды, тапсырыстар қояды, соны шешеді. Сондықтан бұл да мен өз алдыма жаңағы артымда тұрған жұмыстан көріп тұрсыздар. Қазақстан Республикасының көркем сурет академиясының галереясы алдағы күндерде келушілер назарына ерекше көрмелер ретін ұйымдастырмақ. Астанада А-дуо инструменталды дуэті алғаш рет өнер көрсетті. Орындаушылардың басты екпіні импровизация мен музыкалық эксперименттерге негізделген. Бұл олардың басты ерекшелігі. Астаналық өнер сүйер қауым испан музыкасының күйіне бөленіп, аргентиналық ритмнің екпінін сезінді. Мультиинструменталист Юрий Таштамиров пен арфа аспабында өнер көрсететін Айдана Қарашева эстрадалық джаз бағытына негізделген концерттік бағдарламасын ұйымдастырды. В нашем концерте сегодня біздің бүгінгі концертімізде саксофон музыкасы орындалады. Сонымен қатар өзге де аспаптарда ойнаймыз. Кларнет пен арфада орындалатын испан стиліндегі нөмір бар. Әсерлі әрі жүректен жүрекке жететін концерт болады деген ойдамын. Мелодия на проникновенной мелодике. Ансамбльдің атауы А-дуо. Испан тілінен аударғанда екі адамның бірге ойнауы дегенді білдіреді. Бүгінгі күні аталмыш дуэттің репертуары бароккодан бастап джазға дейінгі жанрларды қамтиды. Музыканттардың өз шығармашылықтарына деген сүйіспеншілігі ерекше екен. Я думаю, что любая девушка, которая услышит. Менің ойымша арфаның үнін естіген кез келген қыз бұл аспапқа ерекше қызығушылық танытады. Менің де басымнан осындай жағдай өтті. Мен арфаның дауысын алғаш рет теледидардан естідім. Содан соң дәл осындай дыбыстарды қайталауға тырыстым. Осылайша менің арманым бүгінде жүзеге асты деуге болады. Арфаның 47 шегі, 7 жегі баспасы бар. Бұл расымен де ғажап музыкалық аспап. Юрий Таштамиров кларнетті, саксофонды және басетгорнды еркін меңгерген. Заманауи музыканттар арасында дәл мұндай шеберлер көптеп кездесе бермейді. Өнер сүйер қауымның назарына алдағы күндері болатын мәдени іс-шаралар тізімін ұсынамыз. Астаналық жастар театрының сахнасында Мәскеу академиялық оперетта театр әртістерінің гала-концерт өтеді. Жантөрин атындағы Атырау облыстық филармониясында 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне арналған концерт ұйымдастырылмақ. Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры Райымбек спектаклін сахналайды. Біз сіздерге мәдени өмір мен өнер әлемінің тыныс-тіршілігін баяндаймыз. Бағдарламалардың толық нұсқасын 24 кезет сайтында көре аласыздар. Ендеше келесі кездескенше аман сау болыңыздар.